Құдіретті өнер түркі халықтарын басын біріктірді. Шәмш Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияда ақын Құрал Көмектің «Сенім жеңісімен Баба Рухы» атты кітаптарының тұсаукесер рәсімі болып өтті. Сондай-ақ Башқұртстан композиторлар одағының төрағасы Нұр Даутовтың «Дүние түріктер маршы» алғаш рет оңтүстікте шырқалды. Айтулы шараны профессор Бегман Ысқақ ашып берді. Ол өз сөзінде ел билеген түркі халықтарының даңқты тұлғаларын атап өтті. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевты өз заманының заңғар перзентіне теңеді. Ал абайтанушы белгілі ғалым Мекемтас Мырзахметов қос бірдей кітаптың лентасын қиды. Түркі халықтарына ортақ әнді қалың көрермен зор ықыласпен шабыттана отырып тыңдады. Бауырлас мемлекеттерді бірлікке шақыратын туындыны ақын Түркия елінде жүріп жазып шыққан. Мен барша қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтай отырып, осы тұсаукесерімді сол тәуелсіздігімнің шапағатына арнасам деген үлкен ойым бар еді. Және дүние түріктердің маршын түбі түріктер бір айтса деген арман бар еді. Бүгін сол орындалуға отырған сияқты. Мен жалпы халқыма, жалпы түркі халықтарына, бүкіл әлем жұртына бейбітшілік тілейміз барлығымыз. Аталған іс-шара елбасымыздың бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолдауы аясында өткізілді. Оған Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Башқұртстан, Қарақалпақстан елдерінің танымал ақын жазушылары мен бұқаралық ақпарат құралдарының бір топ өкілдері қатысты. Қазақстанда çok değerli Қазақстан insanı осы жерге түркі бауырларымыздың шақыртуымен келдік. Биыл Шанақ қала шайқасына 100 жыл толып отыр. Соған ақын Құрал Көмек бауырымыз «Сенім жеңісі» атты поэма жазды. Мұнда келудегі мақсатымыз дүние түріктері маршына жазылған әнді естіп, ақынды құттықтауға келдік. Осы әнді жазған Нұр Даутов ағамызға алғысымды айтамын. Сонымен қатар барша қазақ бауырларымызға ризашылығымды білдіремін. Ақынның «Баба рухы» Гольфстрим ағысы кітабына соңғы жылдары жазылған поэмалар мен баллада өлеңдері енген. Ақын ел тізгініне тәуелсіздік дегенде бірінші болып қуанған бауырлас түрік халқының тарихи соғысын көркем жыр жолдарымен жеткізген. Бұл туындының тұсаукесері бұған дейін Түркия елінде де өткен болатын. Бүгінгі шара бауырлас халықтың татулығын нығайтып, жақындығын дәлелдей түсті. Нұржан Жақсылық, Батыр Оразбеков, Жандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.